Ruhani Jangru bağdarlaması ayasında tarihka tağzım iş şarası ötkizildi. Şara barısında oblıstı tarihi mədini moranı zerttiu, kalpına keltiru men korga ortalığı, Kalıq Kengesi eskertkişin jastarga nasihattadı. Şarağa kalamızdın jastar basqarması oblıstı tarihi ülketanu muzeyi men Bayışıp kitapkanasının müşelerde qatıstı. Elimizdің батыс аймағын мекен еткен билер мен батырлар жиылып Сырымдатұлының жетекшілігімен қазақ тарихындағы тұңғыш құрылтайды 1785 жылы өткізген болатын. Ол жер Ақтөбе қаласындағы Жіңішке өзенінің бойы еді. Бір жыл бұрын облыс әкімінің қолдауымен халық кеңесі өткен жерге ескерткіш белгі қойылды. Бүгінгі тарихи орынды насихаттау іс-шарасына мәдениет қайраткері Еркін Құрманбек келді. Өзімен бірге құрылтай тарихын жазған Қажығали Мұхамбетқалиұлының Тар кезең романын да ала келген. Бүгін жастарды жинап Tarihka tağızım bolsın. Dalanın 7 kırının tarihin barlığın bilsin. Osı jerde osında tarihi oqiga bolğanın bilsin dep jastarga aytayık degen oy menen osı bugünkü şaranı ötkizip jatırmız. Tarihka tağızım jalğasın. Qajıqalidin Sırım Batırdın ruhı riza bolsın degen maqsatpen ötkizip jatırmız. Ескерткіштің алдында QR коды бар тақтайша орнатылған сканерлеу арқылы үш тілде тарихи мәліметтерге толы ақпарат алуға болады. Жалпы бұл жердегі мынау үлкен Орал Ақтөбе тас жолы, күре жолы, жалпы мына бағытта Сәкен Ишан деген бар, Абат Пайтақ, Қобыланды батырлар бар, сол бағытқа кетіп бара жатқан туристер, Ақтөбе облысына келген қонақтарды осы жерде бірінші маршрут қолып, осы жерде аялдайтындай қолып бір туристік маршрутқа енгізу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Айта кетейік, жол бойында орналасқан халық кеңесі ескерткіш белгісін жолаушылар тоқтап, тарихтан сыр шертетін орынға айналдыру жоспарда бар. Гүлсезім Әбдіжәлел, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.